саламатсыздар ма балалар бүгінгі сабағымызды бастаймыз менің сабағыма қош келдіңіздер сабағыма лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар бүгінгі сабақ жүз екінші сабақ біздің жобамыз жұмбақтағы сын есімдер яғни бүгінгі сабақта жұмбақтар жайында өтеміз жұмбақ көлемі шағын құрылымы жұп жұмыр аз сөзбен көп нәрсені беретін жанр оның құрылымы екі бөліктен тұрады бірінші бөлігі жұмбақтың байлауы екінші бөлігі жұмбақтың шешімі жұмбақтарда сын есімдер жиі қолданылады жасырылған затты белгілері түр түсі көлемі қасиеті атқаратын қызметі немесе қимыл әрекеті бойынша табуға болады оған төмендегі жұмбақтарды шешу барысында көз жеткізесің жұмбақтарды шешіп көрейік балалар бірінші жұмбағымыз әрі қызыл әрі тәтті татқан жанды таңырқатты жұмбақтың шешуі алма бір түкті кілем бір түксіз кілем шешуі аспан мен жер төрт қырлы өзі аппақ тақтадағы ізі де аппақ жұмбақтың шешуі бор айдары шағын қара күрең сауыры аппақ қардай бауыры шешуі қызғыш иір иір денесі сахараның кемесі ащы шөптер тамағы шөлге шыдап бағады яғни бұнда сын есімдер жұмбақтарын шешумін табуға көмектесті ме олар жұмбақталған нәрсенің қандай белгілерін көрсетіп тұр иә балалар сын есімдер жұмбақтардың шешуін табуға көмектесті олар жұмбақталған нәрсенің ерекше белгілерін көрсетіп тұр екінші жаттығу сыныпта жұмбақтар байқауын ұйымдастырыңдар бұнда жоспар жазыңдар бірінші жұмбақтар шешуден жарыс екінші суретке қарап жұмбақ құрастыру үшінші суреттегі заттарға байланысты жұмбақтар айту яғни жоспарын құрып осы хабарландыру қағазға түсіріп жазамыз олай болса хабарландыруды оқиық хабарландыру сыныбымызда жұмбақ шешуден жарыс өткізіледі шарты жұмбақтарды шеше білу суретке қарап жұмбақ құрастыру жұмбақтар жасыру жарысқа барлық бала қатса алады байқау соңында жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар мен мақтау қағаздары беріледі өтетін күні 13 үшінші наурыз он бес нөл нөлде төртінші кабинет қатысатын оқушылар сыныбымыздың мәдениет секторына жолығуларыңызды сұраймыз үшінші жаттығу түрлі түсті көпір бірақ ешкім жүрмейді жауабы кемпір қосақ. балалар осымен мен сабағым аяқталды сабақ ұнаса комментарий жазуды ұмытпаңыздар